Барлықтарыңызға сәлем, бұл біздің екінші формат. Бұл ролик негізінен көбінесе медицина таңдағысы келіп жүрген оқушыларға, және қазіргі таңда медицинада оқып жүрген студенттерге көбірек пайдалырақ болатын шығар. Себебі қазір бізде по-свойски әңгіме, былай айтқанда импровизация, өйткені мен қазір қандай сұрақ қоятынымды примерно білмеймін, бірақ бұл ролик болашақ медиктерге, болашақ біздің ақылатты абзал дәрігерлерімізге бір қалай айтады, мотивация болсын деп солай түсіріп тұрған видео. Менімен бірге Парасат Қайратқызы, қазіргі таңда инфекционист дәрігер, бір керемет сұлу қыздың анасы, шүкір Аллаға. Бұл кісіден қазір былай айтқанда инфекционист дәрігер болуға дейінгі былай жолын сұрасақ, шынымызды айтайық, бүйтіп көп жол жүрдік деп айтпаймыз, әлі күнге көреріміз, білетініміз, оқитынымыз, ізденетініміз әлі көп. Бірақ осыған дейінгі енді біздің артымызда еріп келе жатқан дәрігерлерге бір көмегіміз болса күшті болатын еді деген ниетпен түсіріліп жатқан видео. Ал сонымен Парасат Қайратқызы. Так, осы инфекционист болуға дейін, мысалы айтайық, сіз қай жылы оқу бітірдіңіз? Мен 2013 жылы мектеп бітірдім. Содан кейін ОБТ тапсырып, кәдімгідей қалыпты сол жолмен. Мен негізі медицинаға түсем деген ойым болған жоқ. Негізі медицина мен өте жек көретін мамандығым. Қалай вообще? Ана вообще примерный студент болған, вообще классно училась. Сосын ойлайтын, мен жек көретін өзім вообще дәрігерлерді, больницаға бару дегенді өзім ұнатпайтын. Сонымен маманың бірақ арманы болған. Сөйтіп мен 11 класстың мартына дейін дүниежүзі тарихын таңдап прокурор боламын деп жүргем. Сөйтіп мама қоймады, ал не істе деп өзім сол кезде қызыл дипломға ұсынылып жүргем. Сөйтіп бір-ақ күнде сол биология таңдап, ертеңіне репетиторға барып, сол марттан бастап мен биология оқып, биологияның не екенін де мұрныма иіс бармайды. Анау неден ботаника, сабақ, тамыр дегендерден бастап, содан мен оқып кеттім әрі қарай. Сол ең жоғары балл алдым, сөйтіп медицинаға түстім, бірақ бірінші, екінші курстар тек жылап, өкініп өттім, одан кейін кетті. Бір-екі жыл шыдасаңдар болды деп қойсаңызшы. Әр не алған сайын 1-0 алсам дірілдеп оқудан шығып кететін адам сияқты қорқып. Андай синдром отличника менде сол 5-ші курстан кейін басылған шығар. Сол кезде жылайтын едік, мысалы қазір соны күліп еске алып отырмыз. Примерно қазірде сол жағдайға жылап жүргендер студенттер бар ғой, просто помните, что это все пройдет. Жоқ, рас, әлі күнге дейін маған 0 қойған мұғалімдердің аттарын білмеймін, қандай сабақ екенін. Кім екеніне дейін ұмытпаймын ғой. Аттарын айтпай ақ қояйын, бірақ. Ол мұғалімдер саған 0 қойған ұмытып кеткен шығар. Олар мені точно ұмытып кетті ғой, бірақ мен оларды ұмытпадым. Сразу Астанаға түстіңіз бе? Мен 11 класстан кейін Астанаға түстім. Өзім 4 мамандық таңдау болатын еді. Сол кезде мен барлық 4 мамандықты да Астана медицина университетіне жаздым. Негізі не деген уверенностьсың ол? Соңында андай не болады ғой, бір защита деген болады ғой, типа вдруг деген. Сол мен жалпы медицина дедім, содан кейін здравоохранение дедім, сосын сестринский дело, сосын тағы бір мамандық жаздым. Фармация жаздым. Стоматология жазайын дедім, бірақ түсе алмайтын білдім, өйткені менде орыс тілсіз 90 балл болды. Ну, в принципе, ол уақыт үшін өте бірақ соның өзінде менде сельский квотамен түстім. Оның зардабын 6-ші курстан кейін көрдім. Өйткені деканатқа шақырған кезде мен білдім сельский квотамен түскенін. Түсіндім десе, ана газетке қараған кезде төбесін қарамаппын ғой, сельский квота 6-ші курста білдім менде сельский квота екен. Так что қайда баратқандарыңызды біліңіздер. Газеттің жоғарысын қарау керек, ауылдық квота деген. Газеттен қарамайды шығар. Қазір немен қарайды ғой? Білмейміз, газет іздеп отырады. Егемен Қазақстанда. 10 августы күтіп еще. Қызық кездер еді. Хорошо, мысалы, бірінші, екінші курс қиын болды. Не себепті қиын болды, мысалы, бірінші, екінші курста? Былай қарасаң, негізі медицинадағы осы ең оңай курс ол бірінші курс. Не себебі барлығы мектептің кезіндегі программа бірінші семестр өте оңай, бірақ
анандай моральды тұрғыдан, адаптация жағынан өзіміз мысалға оңтүстіктен солтүстікке келіп, орталыққа келіп, сондай андай тіл жағынан барьер болып бізде, ол ең бірінші не деп ойлаймын мен. Екіншісі ол сағыныш, одан общежитиеде тұрдық, тамақ жоқ, ол бар. Сол біздің режим өзгеріп кетті. Мысалға рахат, өмір час болсын, энті болсын, сен өзің дайындалғың келе ме? Дайындаласың, дайындалғың келмей ме? Дайындалмайсың. Сен ешкім не заставляет. Ал мына жақта сен дайындалғың келе ме, келмей ме, ешкім сұрамайды. Анатомия мысалға бір күн саған айтады, болды, остеология ертең бар, оқып кел, болды дейді. Сен енді оқып ал, бір остеология бастан аяқтың сүйектеріне дейін. Жат кітапсың ғой. Мынандай том, оны жаттау керек, еще барып сен оны моргтан көрсетуің керек. Ана сүйектің әр жерін мысалға, мынау қандай сүйек, еще оны қазақша, орысша, латынша үш тілде айтасың. Еще ол әр сүйектің өзінің шұңқырлары бар. Мына жері, қай жері ол мысалға. Анатомиялық мойын деп оны жаттайтын едік қой. Анатомический шейка деп оны отырасың. Оны тапсыру деген енді мен айта алмаймын, қалай тапсырдың. Бір күн тапсыра алмасаң бітті, бір аптаға бірден кетесің. Автоматом уже бір апта сен точно тапсыра алмайтыныңды білесің. И сенің әр барған сайын балың түсе береді мысалы. Сол әйтеуір бірінші курстағы сол ең бірінші қорқыныш, оқудан шығып кетейін ба деген қорқыныш болды. Сол андай 0 алу, мектепте біз әбден, ой, сен жақсы оқисың, сен молодецсің, сен күшті, 5 деп, мына жаққа келіп 0 алған кезде сен уже андай саған ол травма болады. Сұққан бейбана. Мен қалай 0 алдым, мен деген күшті оқимын ғой, бәріне мықтымын деген болады, сен көкірегіңді басады. Бұл жақта андай мұғалімдер, сен ой, сен караматсың, сұлусың, күшті оқисың деген жоқ. Бір күні келеді, сен 0-мен бірақ басады, болды. Болды. Қай кезден бастап мысалы жеңілдей бастады оқуыңыз? Мен өзім былай үйрендім деп айта аламын. Бұл 4-ші курстан шығар, 3-ші курстың ортасы, кішкене ашыла бастадым, сондай болды. Ал оған дейін менде сондай бір андай зажатость дейді ғой. Менде сондай оқуға беріліп, қорқып, 0 алдым, 50 алдым деген сондай фобия болды. Мен даже түнде ұйықтай алмай дірілдеп жылап, уже сондай анау мен жанына дегендерді көрсе осылай. Молекулярка дегендер сондай өте қорқынышты болды. Хорошо. Анатомия, формат. Әр курста өсінен де қиын сабақтар болатын еді ғой, түнімен жылап, сол басқа нәрсені оқымасында сол сабақты оқып баратын, Фармакология дегендер вообще айтамын. Еще латинскийдан тоже сондай қиын өте қой, бірақ еще бізде 8 деген болды. Бір кіресіңді дүң 8 сабақтан тестап шығасың, и бір күнде 8 сабақтың тестін жаттау, ол деген өте ауыр. Құлап қалғанша дата бүйтіп мұрнымыздан қан кетіп оқыдық қой. Бірақ қазір соны айтсын, өтірік сияқты ол мысалға. Мен қазір сөйтіп түсіп оқи алмайтын сияқты мысалы осы жасымда ше. Оның бәрі сол жастықпен кішкене өтіп кетті. Сол уақыттың өзінің қызығы, сол уақыттың өзінің ағымымен өтіп кетті. Мен таң қаламда, мысалға мен ол кезде түскен кезде енді 17-де, 18-де болдық қой. И сонымен қатар біздің группамызда мысалы 82-ші, 84-ші жылғы жігіттер болды. И олардың сила волесі қалай мықты деймін. Сол қалай оқыды сондай возрастта бізбен еще. Өзінен 10-12 жас кішкентай балалармен. Мысалы қарап отырсақ, қазір бар ғой, сол кезде былай солай таңғаламыз ғой. Қазір мен ол кісілерге сондайден бас иемін. Өйткені сондай ол кісілерде қазір отбасы бар. Отбасымен сондай қиын оқуды бірге алып жүру. Және де мысалы қарасақ, көбімізде мысалы 10 класстан кейін бітіріп түскен көп адамда бір андай целесообразность деген жоқ. Мысалы айтақ, көбісі ата-ананың айтқанымен түседі, көбісі білмей түседі, қиындыққа төзбей қалатынын білмейді. Мысалы ал қазір қалайса ақыл тоқтатып түскен медицинаға, жоғары оқу орнына түскен адамдарға мен шынымен басым иемін. Өйткені олар целесообразно бара жатыр сонда. Сондай болды. Қазір мысалы кездестіремін ғой, сөйтіп оқып жатқан студенттерді мен айтамын, молодецсіңдер, тоқтап қалмай жүрген алдыға қарай. Мысалы көп адамдар бар, қазір мысалы колледжден кейін тоқтап қалып, ары қарай не істейтінін білмей жүрген адамдар да бар негізінде. Хорошо. Так что оқу ешқашан кеш емес. Қай жаста да ол ешқашан. Ана шалды білесің ба?
ой шал деп ата бар ғой бір қайдан көрдім информацияға түскен алматыда кажется если үлкен кісі бар иә вот сондықтан вообще оқу ешқашан кеш емес главное сіздің мақсатыңыз болса иә сонымен мысалы айтайық дальше мысалы қазір негізінде система басқаша менің естуім бойынша вообще не қыламын ғой енді сұрастырамын қазір 3-ші курстан бастап уже примерно 8 сияқты нәрселер кетіп жатыр өйткені прикинь подфиз дегендерді біз мысалы айлап оқитын түгіміз полный бір курс либо бір семестр полный оқитын түгіміз қазір олар бір-ақ апта өтеді екен бір аптада не соны айтамын енді біз конечно системаға ештеңе айта алмаймыз бірақ иә өте қиын иә бір аптада ондай қиын нені қазіргі балалардың андай вундеркинд шығар бізге қарағанда білмеймін енді мне кажется просто қазір андайға қысқартып тастады ғой 6 жыл 5+1-ге 5+1 бізде 5+2 болды ғой енді ауқымды болғандықтан медицинаны олай жеделдету ол қиын сияқты балаларға программаны алып шығу иә өйткені біз қанша есеп шығаратын едік иә қанша иә бізде клинический мышление қалыптаспай қалуы мүмкін деп ойлаймын мен өзім тез болғандықтан конечно ол өте қиын ғой медицинада бір нәрсені жіберіп алсаң ол солмен қала береді оны орнына келтіруге білмеймін уақытта орнына келтіремін дегенше мына жақ болып жатқан іс әрекеттің өзі үлгермей жатсың ананы толтырмақ түгіл ол солға келіп дырка болып қалды сол кезінде дәрігерлер айтатын еді ғой сендер ертең врач болғанда оқып аламын деп ойламаңдар деп ол рас екен иә оның барлық фундамент ол университетте қалыптасады сондықтан шаршап жүрген болса да жұмыс істеп жүрсе де сол программаны ұғынуға күнделікті соны алып қалуға тырысу керек содан кейін мысалы біздің кезімізде иә 5+2 еді біздің кезімізде деген қалай кетті ладно 5+2 получается 5 жыл біз общий фундамент общий медицина оқимыз и 2 жыл жаңағы интернатура оқимыз біздің ең ұтымды жеріміз деп ойлаймын мен сол потокқа ілінгенімізге қуанамын мен де қуанамын өте қатты қуанамын негізінде сол система өте жақсы еді менің ойымша иә өйткені бізде бөлді педиатрия терапия хирургия акушерство гинекология и воп иә 5 неге бөлді и біз уже 2 жылдың ішінде біліп шықтық бізге ол мамандық керек па или жоқ па немесе керек болса да біз қайда дальше жүреміз иә ал қазіргі студенттерде ондай мүмкіндік жоқ өйткені сол полный 6 жыл ма 7 жыл ма полный вопты ғана оқиды басқа ештеңе нәрсе мен қуанамын сондай мен өзім таза терапевтпін негізі қаныммен иә мен сол үшін де мысалға инфекция мамандығын таңдадым өйткені инфекция ол да терапия иә кез келген мысалға аурудың негізі терапия ғой мысалға медицинаның негізі терапия деп айтады ғой сол сияқты қандай ауруды қарамасаң да оның себебі инфекция мысалы иә асқазан болса хеликобактер пилори мысалы гастрит пилонефрит болатын болса мысалы кишечный палочка мысалы сол сияқты барлық аурудың біз инфекциясыз өмір сүрмейміз қай жер болсын көз болсын мұрын ауыз бүкіл жерде бізде инфекция сондықтан инфекцияны таңдадым мен осы ұнайды маған мамандығым сол кезде біз сондай болып бөлінгенімізге қуанамын мен мысалға педиатрсың ба сен только баланы оқыдың сол баланы біліп шықтық біз мысалға терапевт біз үлкендерді біз соған байланысты бүкіл нозологияны көріп өстік мысалға нефрологияда жүрдік нефрологияда жүрген кезде мысалға гемодиализге бардық біз бәрін көріп ал қазір общий медицина болғандықтан оларға оның бәрін алу мысалға бір нәрсені ұстап қалу қиын болатын сияқты иә уақыт тапшы ол нәрсені білуге уақыт үлгермейді олар просто өте біз мысалы нефрологияда неше күн жүрдіңдер неше ай жүрдіңіз біз айлап жүретінбіз айлап жүргенде әйтеуір мүмкіндік болады мысалы біз мысалға әрбір күн мысалға невротический синдром деп мысалға біз 3 тақырып болуы мүмкін яғни 3 күн 2 күн солай бізде отыратынбыз и әр не істеген сайын мысалға барлығын біліп отырамыз гастроэнтерологияда сондай мысалға бүгін асқазан аурулары ертең ішек аурулары деген сияқты и оның өзі мысалға 4-5 тақырыпқа 4-5 күнге бөліп оқыдық и соған байланысты мысалға бір күн оқымай қалсам келесі күні уже ана аурумен байланысты болады барлығы мысалы болезнь крона десем одан кейін уже әрі қарай неяқты білуім керек деген сияқты ғой сондай бір бірімен байланысты
сен нан жіберіп алдың ба, уже мына жақтан кішкене түсінбей тұрасың, не үшін, не болып жатыр деген сияқты. Фундамент болу керек. Фундамент Кез келген болу керек. нозологияға Иә. негізінде. Не только терапия, Иә, хирургияда да иә, мысалы барлығында фундамент сондай. болу керек. Иә. Мысалға мен өзім 2 жыл приемный покойда істедім, сол кезде білдім мен. Мысалға мен терапевт болдым, бірақ мен ол жерде терапевт болған жоқпын. Күндер ай десе. Барлығын қабылдадық, мысалға гинекология, мысалға саған пациент келеді, ішім ауырып тұр деп. Врач экстренной Иә. помощи ғой. Болмаса скорый алып келеді, мынау іші ауырып тұр, аппендицит дейді мысалға хирургқа. Ол аппендицит емес, не сальпингит болып шығады мысалға. Или мысалға разрыв придатки болып шығуы мүмкін. Сол сияқты кез келген дәрігердің өзінің ойы болу керек біріншіден, мінезі болу керек, өзінікін до конца менікінде тұрады, иә. И фундаменті болу керек. Дифференциация ол барлығы сол фундаментке кіреді. Сонда ғана ол жақсы дәрігер болып шығады. Мышлениесі бар, иә. Егер де мысалға сен бір нәрсені жіберіп алдың, мысалға ол мелочь болып көрінуі мүмкін, иә. Бірақ егер де пациенттен сол нәрсені жіберіп алған кезде сенің ішіңде сондай жаман боласың. Неге мен оны мысалға жіберіп алдым деген сияқты. Болмаса ол дәрігердің мысалға ол қазір бірден жалып не деп жалып ешнәрседен қорықпау керек. Просто сен өзің адал болуың керек болды. Жалып ол любой момент болады кез келген дәрігерде. Одан қорықпау керек. Жалып. Иә. Өйткені адамдар әртүрлі. Бүкіл адамның көңілінен бірдей шығу мүмкін емес. Адамдар әртүрлі болғандықтан олардың анатомиялары әртүрлі, былай айтқан кезде. Мінездері, тәрбиесі әртүрлі, сондықтан дәрігердің бірінші мінезі мінезі жоқ. Мінезі болмаса да оны қалыптастыру керек. Қалыптастыру керек, иә. Мінез болу үшін, иә, адам оның бірінші білімі болу керек, иә. Сенім, мінез деген барлығы ол білімнен келеді бірінші. Ал егер де сен сыртыңнан қойып қойшы, бұны бұл сондай дәрігер деп айтып жүрсе, ол кезде ол қалыптаса алмайды. Ол сондай. Біз қоршаған орта ой айта берсін, мен оған қарамаймын дегенмен, бірақ ол әсер етеді. Ол үшін сондай адамның ішкі өзінде стержень болу керек, иә. Оқу керек, андай салынып азынан кешке дейін оқу емес, просто сол мысалға тақырыптың негізін түсіну керек болды. Хорошо. Мен оны 4-ші курста түсіндім. Зытырлатып, жаттап, ондай деген керек емес екен. Оның бәрін ұмытып қаласың. Мысалға мен қазір сол молекулярка деген сабақтар болды, соны зытырлатып жаттайтын едік. Сөзбен сөз деп айтты, анау не бір нәрсе болады деп ше. Мысалға соны қазір сұраса мен білмеймін көбісін. Әрине. Өйткені ол кратковременно айтып былай айтқан кезде сол жерде жастардың айтып бердің. Түсіну керек та, түсіну керек. Ол кезде бізде сол бірінші, екінші, үшінші курстар тест көп еді ғой. Біз сол үшін жаттай беретін, одан кейін бізде уже жазбаша, одан кейін ауызша, сөйтіп бізді тәрбиеледі. Одан кейін біз уже 5-ші курста вообще тест не екенін білген жоқпыз. Тек қана госэкзамен кезде ғана тест тапсырдық болды. Ауызша болып кетті 4-ші курстың ортасына. И сол дұрыс негізі ауызша болған. Иә, дұрыс. Кәдімгідей сұхбат ұйысындай, мысалы сен айтып отырған жаңағы мәліметіне қарай, мысалы сен экзаменаторың былай айтқанда любой сұрақ қою мүмкін, есінде клинический мышление қалыптасады уже қопарып басқа жақтан деген сияқты. Тестте ондай жоқ қой, шынымен. Ондай жоқ. Баяғыда біз тест тапсырған кезде айтатын еді ғой мұғалімдер бізге, ой сендер тест тапсырып кете саласыңдар, біз оны түсінбейтінбіз на самом деле. Енді түсініп отырмық. Мысалы инфекционист болуға сізге не түрткі болды? Мысалы 7-ші курсқа дейін терапияны оқыдыңыз. Одан кейін инфекционистті оқыдыңыз, мысалы, резидентураны бітірдіңіз ғой. Мысалы, не түрткі болды ол инфекционисттің? Мен өзім айттым ғой, мен вообще өзім терапияны жақсы көремін. Терапияда ол не істеу керек? Бірінші сөйлеу керек дәрігер. Анамнез жинау керек. Терапевттің мамандығы былайынша қарасаң, ол коммуникация. Ал инфекция, терапия екеуі ұқсайды. Инфекцияда ең бастысы ол анамнез, яғни бірінші анамнез жинау арқылы біз диагноз қоямыз. 100% біз уже қойған диагнозымызға байланысты, одан кейін клиникасын қараймыз, екеуін салыстырып біз анализдер береміз. Соған байланысты. Мысалға біз пациенттен скарлатина подозревать еттік қой, уже скарлатинаға байланысты анализдер.
одан кейін сұрап отырып пациенттен мысалға қандай қай жерде болып келдің, не жедің, не іштің, соған байланысты бізде былайынша қарап тұрсаң қатты біз мысалға мынандай техникаға тағы не тәуелді емеспіз тәуелді дейсің емес ғой. иә тәуелді емеспіз. Не айтқың келіп тұр? біз диагноз қоямыз, одан кейін сол диагнозды подтверждать ету үшін анализдер береміз. Мен мысалға гематолог болғым келген, мен қатты, өйткені онкогематология өзіме қатты ұнайтын. Мұғалімі сондай өзіме ұнайтын. Айгүл Маратовна. Естіп отырсаңыз деп қойсаңызшы. Сол кісі осы резидентураға түсетін кезде маған хабарласқан, Парасат кел, бізде грант бар, не бар деп. Мен ойланып, онкогематология жақсы мамандық, бірақ оның барлық сен диагноз қоюың, одан кейінгі емі барлығы тек ақпаратқа, сондай жаңа технологияға сондай тәуелді. Ал мен ондай мамандық болғым келген жоқ. Мен өзім жеке пациентті отырып қабылдап солай диагноз қойғым келді. Мен инфекцияда приемный покойда отырғанда, мысалы түнде жалғыз отырып өзің қабылдайсың, сенің қасында УЗИст те болмайды, сенің қасында КТ, МРТ жасайтын адам да болмайды, только сен медсестраң болды. Медсестраң. Басқа ешкім керек емес дейсің. Басқа ешкім керек емес. И не істегенде анализдер, мысалға пациент келеді, айтып отырады, мысалға гепатит А примерно дейсіз да, анализдер аласың, мысалға ИФА аласың. Подтверждается, иә. Только сіздер, получается, анализбен подтверждаете. Біз алдын ала бүйтіп жаңағы анализдерін алып бүйтіп біз соған байланысты аламыз анализдер. Тағы не сұрақ қойды? И инфекцияда ең қатты дамыған ол дифференциация. Мысалға қазір поликлиникада отырған инфекционисттер, мен өзім поликлиникада жұмыс жасап көрген жоқпын инфекционист болып. Бірақ кез келген шара болсын, қай жер болсын, вообще түсініксіз жағдай бәрі инфекционист шақырады. Фильтр кабинет болсын, біреу температурамен келеді, на самом деле ол температура басқа жағынан болуы мүмкін, өкпе болуы мүмкін, бүйрек болуы мүмкін, но температура жүрген жердің бәрінде инфекционист жүреді. Ол оған қатысты патология болмаса да консультацияға инфекционист шақырады. Одан тағы да бір сұрақ қояйын, өткен шаққа деп бар. Мысалы, басында, мысалы, сіздің медицинаға түсуіңізге анаңыз не қылды, түрткі болды, былай айтқан кезде. Сіздің ішкі түйсігіңіз өзіңіз неден сол қаладыңыз ба вообще? Вообще қалаған жоқсыз, Вообще қалаған жоқпын. Мысалы, сіз медицинаны жақсы көретініңіз дегенше қай уақытта түсіндіңіз? Мен осы медицинаны жақсы көретінді больницаларға барып жүрген кезде, клиника басталған кезде. Клиника басталғанда. Ал бірінші, екінші, үшінші курста мен зубрежка болып, сол андай синдром отличника, мен сол жақсы оқып келгеннен кейін оқуым керек, осы жерде оқудан шықпауым керек деп намыстанып солай оқыдым. Бірақ андай медицинаға болсын, мынаны түсінейін ау, біреуге көмектесейін ау деген ой болған емес. Клиника қашан басталды? Сол клиника бізде үшінші курстардан, негізі бізде бірінші курстан бастап жіберді ғой больница нелерге. Бірақ пациентке қатты жоламайтын едік. Санитаркамыз, пол жуамыз, мақтау ораймыз. Сол үшінші курста хирургия басталды. Мен хирургический пациенттерді, мысалға жады больницада жүріп, асциттерді қаншама көрдік. Сөйтіп кішкене уже ішімде сондай сезім пайда болды. Мына мамандық. И сөйтіп уже терапияға барған кезде, мысалға бізде терапия өте ауыр болды ғой, баянальген деп бәрі қорқатын, қашатын. Менде мысалға GPA балым жоғары болды, мен бірақ терапия таңдадым. Бәрі акушерство таңдаса, акушерство, хирургия деп. Бірақ мен өзім ойландым, мысалы, не істеймін ол мамандықтарды, егерде мен әрі қарай оны істей алмасам, маған өзіме андай кескен ұнамайды, мысалы. Ой, күшті деп айтады ғой кейбіреулер, кайф алады. Хирургтарды айтамын мен. Бірақ маған өзіме ондай қатты ұнамайды. Мен оны неде түсіндім. Операционный столда, мысалы, пациент жатады, біз қарап тұратын едік қой арттарында. Сол кезде мен аяғым ауырады, ішім пысады, қызық емес мысалы. Мен оны барып көрейін ау деген андай менде желание жоқ. Сосын мен білдім өзімнің терапевт екенін. Мен бірақ 4-ші курс па, 5-ші курс па гинекология болған кезде, оған дейін гинеколог боламын деп жүрдім. И сөйтіп роды, мысалға, әйелді алып жатыр, біреуіне кесарево, біреу патологияда температура, грипп болып жатыр.
сосын тоже менікі емес мынау дедім, өйткені тоже кескен маған ұнамайды. Ол жерде де тоже аборт жасау керек, иә, әртүрлі не жасау керек, манипуляциялар әйелдерге жоқ дедім тоже. Терапевт А неге воп болғыңыз келген жоқ? Воп мен білмеймін, сол тек бір мамандықты алып шықтым. Иә, терапия деген. Мен воп болсаң балаларды да қабылдау керек та. Мен өйтіп көп ауқымды нәрсені алғым келген жоқ. Мен бір нәрсені алайын, бірақ сол нәрсені жақсы болып, мықты болып шығайын деп ойладым өзім. Қазірде мысалға мен резидентурада мысалға бізде инфекционист детский, взрослый, бірақ мен детский прием мүлде жүргізбеймін. Өйткені ол педиатрияны, ол басқа, өте басқа. Оны мысалға біз дәрігер болсақ та оны білеміз, что біз баланың қатты приемын онша жүргізе алмаймыз. Өйткені педиатр ол басқа нозология ол жақта, и терапияда басқа нозология. Инфекцияның түріне байланысты, енген инфекцияға байланысты. Может, мен воп болып оқымағасын солай ойланатын шығар. Мүмкін деп па. Хорошо. Мысалы, тағы бір не айтайын. Мысалы, көп маған пациенттер келеді ғой, сөйлесем, анау сөйлесіп жатқанда, балаңыз кім болады десең, мысалы кейбір адамдар ой медик емес, неше жыл оқисыздар, 10 жыл ойбай деп басын алып қашып жатады да. Во-первых, 10 жыл бойы басын алмай оқиды деп ойлайды олар. Біріншіден, екіншіден отбасы жағдайын ойлайды. Енді соған байланысты сізге бірінші сұрақ. Сіз қай уақыттан бастап өзіңіз жеке жұмыс жасай бастадыңыз? Ну, имеется в виду, медицина жағынан жұмыс жасап, кішкене ата-анаңызға қарап отырмадыңыз? Мен негізі мақтанған емес, бірақ самостоятельный бала болдым. Біз медицина саласында болмасақ та официант болып істедік. Мысалға, үй тауға бардық. Сондай бардық. Бірақ бірінші, екінші, үшінші курстарда бізде ондай жұмыс істейтін возможность болған жоқ. 4-ші курсында мен санитарка болып шамалы істедім. Содан шығып кеттім. Бірге істедік, иә, пульмонологияда. Ұрыс қырылып шықты, жылап. Одан шығып кеттік. Одан кейін мен техничка болып істедім. Дәулет спорт комплексінде. Көп, сол 8 ай, 9 айдай одан шығып кеттім. Сонымен 6-ші курста мен кафедрада лаборант болып істедім. Содан кейін резидентурада жүрген кезде мен уже диплом алғаннан бастап, алған күннен бастап мен уже Ерейментауға кеттім. Одан кейін Ерейментауға қызықтар бөлек. Одан кейін бір ай поликлиникада жұмыс істедім. Поликлиника менікі емес екенін сол кезде түсіндім да, қашып стационарға кеттім. Сол бірінші қалалық ауруханада 2 жыл жұмыс істедім, приемный покойда. Одан кейін резидентура бітіргеннен кейін инфекционист болып инфекцияда істедім. Оның дипломын алғаннан кейін инфекция стационарға жұмысқа кірдім. Ерейментауға сіз өз еркіңізбен бардыңыз ба? Резидентураға түсу үшін бардым. Менде сельский квота болды, жаңа айттым ғой. Мен оны 6-ші курста деканатқа шақырған кезде білдім. Менде сельский квота екен. Мен вообще сельский квота не екен деп білмеппін ол кезде. Главное түстім дедіңіз. Иә, главное Астанаға түстім деп қуанып жүрдім. Сөйтсем менде сельский квота екен. Мен оны білген жоқпын, не екен сельский деген. Ауылға бару керек деген. Сөйтіп мен ауылға бардым. Сөйтіп әртүрлі оқиғалар болды. Сөйтіп мен қайттым. Қараған кезде картадан осы Астанаға ең жақын жер қай жер деп қарадым. Сосын осы звондадым әр жеріне. Сол Ерейментау ең өзіме қолайлы болды. Сол жерге барып 4,5 ай жұмыс істеп келдім. Одан кейін өте күшті опыт болған шығар. Иә, периферияда жұмыс істеу өте күшті болды. Мен ол жақта воп болдым, бірақ мен барған кезде бірден айттым, мен не педиатр болмаймын. Терапевт сияқты, только взрослый население қабылдаймын деп 2 маған не берді, участок. 2 участок қарадым. Тек взрослое население болды менде. Хорошо. Получается, бүкіл периферияда бәрін көріп келдіңіз. Бәрін көріп келдім, иә. Ол жақта мысалға солтүстік өңір болғандықтан қандай аурулар бар, мысалға соны көрдім. Қандай нозологиялар көп кездеседі. Инвалидность қалай оформлять ету керек дегенді кішкене болсын түсіндім. Шет жағасын біліп келдіңіз. Бірақ сол кезде түсіндім мен, поликлиника менікі емес екен. Негізінде поликлиникалық жұмыс өте күрделірек негізінде. Документация өте көп, иә, бұйрықтар өте көп, жұмыс шынымен де қиын.
Хорошо. Мысалы, получается, 10 жыл бойы ата-ана балаға құймайды. Иә? Баланың өзіне байланысты ол. Қандай жұмыс істейді, қалай жұмыс істейді. Негізінде 5-ші курс бітіргеннен кейін бізге уже жаңағы медсестра болатындай диплом беріледі. Біз сертификат алып өз еркімізбен медсестра болып жұмыс жасай аламыз. Мен мысалы жұмыс жасағам солай, иә. Одан кейін тоқтамастан деп әлі тоқтамай жұмыс істеп келатырмын деп па. Мысалы, одан кейін интернатураны бітіргеннен кейін бізге уже полноценный сол мамандық бойынша қазір көбінесе воптар аяқталып жатыр, иә. Воп дәрігері болып жұмыс жасауға болады поликлиникада. Бірақ біздің кезімізде терапевттер терапевт болып, хирургтар хирург болып, акушер-гинекологтар акушер-гинеколог болып әр жаққа жіберетін тұғын. Қазір болмайды екен, ондай жоқ. И негізінде бір отработка бар. Адамның өзіне байланысты. Бірақ резидентурада енді ол резидентураның жаңа кафедрасына да байланысты. Мысалы бізде инфекцияда жұмыс істеу өте ауыр болды. Біз жұмыс сабаққа кешігетін, мысалы ұрсатын маған. Сондай болатын. Бір рет оқудан шығып кете жаздағым. Жоқ, ондай нюанстар бәрінде болатын сияқты. Бірақ мен мысалға кешіккен уақытымды, мысалға бізде 16-20-ға дейін уақыт болатын болса, мен 6-ға дейін отработка жасататын бізде обязательно. Кешіккен уақытыңа байланысты. Немесе мысалға 3 күн қатарынан кешіктің ба, бізде инфекцияда обязательно бір ночь қалып отработка жасайсың. 3 күн кешіккенің үшін деген сияқты. Кафедра, екі кафедрада, детскийде, взрослыйда қатаң бізде болды. Инфекция шығар енді. Хорошо. Енді семья жағынан, мысалы, өзіңіз қашан семья құрдыңыз? Өзіме кажется, ол әркімде әртүрлі. Мысалға бізде болды 1-ші курстан күйеуге шығып кетті, 2-ші курста үйленді деген, 5-ші курс, 6-ші. Әркімде өзінің уақыты келетін сияқты. Мен бәрін бітірдім. Бакалавр, интернатура, резидентура сөйтіп шықтым. Бәрін бітіріп бақтыңыз. Мен сөйтіп шыққан өзіме ыңғайлы болды себебі. Мен қазір өзім балам. Сол кезде сүйгенді кездестірдім деген. Иә. Мен шынымен де қазір ойланамын, мысалы, қазір мен үйде декреттемін. Сол балам, мысалы, сол уақыттарда босанғанда мен қалай сабақпен баланы бірге алып жүремін. Мен қазір жұмыстан декретке шығып отырмын, мысалға. Менде жұмыстан шыққасын, мысалға, сабаққа келмесең НБ деген сияқты понятие жоқ қой. Сосын ойланамын, қалай деп. Негізінде қыз, мысалға, қыздар емізу керек, қиын ғой. Негізінде заң бар. Негізі емізулі бала болса 12-ге дейін болады, немесе әр 2-3 сағат сайын 30 минутқа баланы емізуге жіберуге болады. Но өзі тоже қараса, просто мен өзімнің жағдайымнан білемін. Мен де енді 1-2 курста тұрмысқа шыққан жоқпын, резидентураға түскен жылы тұрмысқа шықтым. И біздің, Аллаға шүкір, кафедра лояльны болды, былай айтқан кезде. Аллаға шүкір, рахмет айтамын. Күшті көмектесті шынымен де. Инфекцияда ондай болмайтын еді. Қиын болады. Просто видишь, сол ситуациядан шығатын өзі Құдай беріп қояды. Например, мен босанғаннан кейін, сол босанған жылы біздің мамамыз, мысалы, пенсияға шығып қасымызға келді. Сондай нәрселерді Құдай сәйкестендіріп қояды негізінде. Просто жүріп қалмаңдар да. Бәрін бірге алып жүруге болады. 2-3 курста күйеуге шығып, баласы болып, 7-ші курсты бітірем дегенше мектепке, садикке барғандар болды, арамызда? Болды. Біздікі енді болған. Ештеңеден кеш қалған жоқ. Шынымен де, мысалы, колледжді бітіріп, үйленіп, мысалы, кейіннен оқуға түскендер жігіттер болды, қыздар болды онда. 2-3 баласымен жүретіндер болды. Ничего страшного, оқып шықты, қазір жұмыстарын жасап жатыр. Аллаға шүкір. Сонымен бүгінгі біттік па осымен? Болдық па? Жолыңды айтып болдың ба? На самом деле, Парасат Қайратқызы менің құрбым. Жаңағы 3-ші курстан бері келе жатқан. Себебі 2 жыл мен басқа қалада оқыдым. Содан бері біргеміз. Сондықтан кішкене, жаңағыдай басында айтып кеткендей, сергіту видеосы бұл. Енді егер ұнап жатса, басқа да мамандармен, мамандық иелерімен түсіруге тырысамын, дәрігерлермен. Осындай сергіту сәттерін. Олардың жолы қалай болды, мүмкін біреулерге қызық шығар расымен де. Так, сонымен бүгінгі біздің неміз сергіту сәтіміз осымен аяқталды. Сіздерге ұнады деген үміттеміз. Өйткені екеуміз де бірінші рет осылай видео түсіріп, бірінші рет шығарып жатырмыз. Балмұздақ
шығарып жатырмыз. Сондықтан если қате кеткен жерлеріңіз болса қатты сөкпеңіздер, пайдалы болсақ егер лайк басып комментарий жазыңыздар. Тағы не айтамын, тек қана өздеріңізге сеніңіздер және де ішкі жүректегі түйсіктеріңізге сеніңіздер. Всегда алып шығатын өздеріңіздің ішкі түйсіктеріңіз на самом деле. Сол, сізге рахмет. Сіз деп қалдық. Иә, сіз деп қалдық.